Құрметті көрермен, сіздер асыға күтіп отырған Балатайым бағдарламасы тікелей эфирде. Хабарласыңыздар, біздің байланыс телефонымыз 95-55-77-95-55-88. Ал тақырыбымыз балаларда қазіргі уақытта жиі кездесіп жүрген демікпе ауруы жайында. Ал біздің қонақтармен таныс болыңыздар, таныстыра кетейік. Гаухар Әбдірәлиева педиатр, қош келдің студиямызға. Және Гүлнұр Босжігітова, үш баланың анасы, ата-ана деп айтуға болады. Ләззат Ахметжанқызы, жоғары санаттағы пульмонолог. Студиямызға қош келдіңіздер. Тақырып сіздерге түсінікті шығар. Дегенмен де бірінші осы ата-анадан сұрағым келіп отыр, яғни Гүлнұр ханым. Неше балаңыз бар дәл қазіргі уақытта? Аллаға шүкір, үш балам бар. Төртіншісін күтудеміз. Бүгінгі тақырыбымызда осы демікпе ауру жөнінде алып отырмыз ғой. Балаларыңыз әлі бұл ауру түрімен кездескен жоқ. Аллаға шүкір. Жақсы, жақсы ата-анасыз. Өзіңізге не болды? Өзіңізді мазалап келіп отырсыз ба? Иә, кішкене кешірім сұраймын. Қобалжымаңыз. Аллаға шүкір, балаларым ондай ауруға жолыққан жоқ. Иә. Тек қана бізде жөтел, тұмаумен ауырамыз. Әдетте қыс кезінде, күз мезгілінде және көктем мезгілінде. Жақсы. Гауһар ханым, осы демікпе ауруымен сіздерге балалар қанша жиі барады? Қаншалықты жиі барады? Егер мынау демікпе ауруының өзін алатын болсақ, бұл негізі аллергиялық ауру. Аллергиялық аурулар қазір өздеріңіз білесіздер, қазір өте жиі кездеседі. Сондықтан маған келетін балалардың 20 баланың ішінде біреуі демікпемен кездеседі. Қалғаны? Қалғандары жай жедел респираторлы вирусный инфекциялармен, өкпе қабынуларымен. Ал демікпе ол енді аллергологтардың арнайы жаңағы тексерістерінен кейін қойылатын диагноз. Сондықтан оны тексеріп қана олай демікпе. Аллергия деп айтып отырсыз, аллергияның да түрлері бар ғой, яғни. Аллергияның түрлері. Қандай түрлері болуы мүмкін? Оның түрлері енді ауырлығына байланысты бөлінеді, жеңіл, орташа, ауыр түрі деп. Немесе аллергияның бастама түрі жаңағы атопия, атопический дерматит жаңадан туған балаларда. Кейін аллергический жаңағы полиноз, тері түрінде кездесетіндері бар. Содан кейін демікпе, бұл енді соңғы стадиясы жаңағы уже бала жаңағы демігеді. Аллергияның ауыр түрі. Осы аллергияның көбі не себептен болып отыр қазіргі жағдайда? Қазіргі жағдайда оның факторлары өте көп. Қандай факторлар болуы мүмкін? Мына біздің экологияның таза болмауы, тамақтың барлығы сатылып жатқан магазинде тамақтар енді бұрынғыдай таза табиғи емес, қоспалар өте көп. Оны жеген балалардың организмінде өте жоғары сезімталдық қой негізі аллергия деген. Осыны аллергиялық ауруларға әкеліп соқтырады. Гүлнұр ханым қазір азап жөтеліп отыр, иә? Бұл қауіпті ма, қауіпті емес пе? Балаға әсері бар ма, жоқ па? Ертең балаларымыз ауырды десек алдымызға барады ғой. Енді әрине жүкті, жүкті, иә. Сондықтан негізі жүкті әйелге ауруға бұрылмайды. Өзіңізді жақсы білесіз ғой. Болмайды. Қаралып жатсыз ба? Қаралып жатырмын. Иә. Ал енді мынау Ләззат ханым, сіз өзіңіз барлығын естіп отырсыз, біліп отырсыз. Демікпе ауруы жөнінде де отамыз, ата-анамыз жөтеліп отыр. Бұл дәл қазіргі жөтелетін мезгіл ау деймін өзі. Осы қыз кезі, солай ма? Бұл да сол аллергиядан пайда болып отыр ма? Жұқпалы ма бұл негізі? Бұл кісінікі гиперреактивный бронхит деп айтады. Бұндай да? Иә, ондай да бар. Қазір енді инфекция емес шығар, температурасы жоқ, бірақ кішкене бірақ қобалжыған кезде жөтел кейде пайда болған мүмкін. Сондықтан мүмкін сондай шығар. Енді бұл кісімен бөлек тексеріп, сөйлесіп, тыңдап, сосын тұжырымына келеміз. Енді қалай айтуға болады? Тыныс алу жолдарының, балаларда өте жиі кездесетін аурулар, ол тыныс алу жолдарының аурулары. Оның 90% вирусты аурулар. Сондықтан жедел кездесетін вирусты аурулар. Вот аллергиялық ринит, инфекциялық ринит дейміз, фарингит, ларингит, бронхит деген ауруларының бәрі вируспен шақырылатын аурулар. Оның бактериалды инфекциялық аурулар пневмония деп айтылады. Ал енді аллергиялық аурулар ол бронхты демікпе, бронхты бронхиалды астма деп халықаралық түсінікпенен бронхиалды астма деп айтады. Қазақтар оны демікпе деп аударамыз енді. Сондықтан ол аллергиялық созылмалы қабыну деп айтыламыз. Ол аурулардың әртүрлі болады.
сондықтан оны дифференциалды сондай зерттеу керек. Кегізде балалар, маған келетін балалар, созылмалы ауруларының ішінде 70% астма болып алып келеді. Сондықтан ауыл балалар жиі кездесетін болғасын, ол балалар өте жиі антибиотик алып дұрыс емделмейтін болады. Сондықтан өте солай міндетті түрі айырып әртүрлі емдеу керек балаларды. Одан енді қорғанудың жолдары қандай? Қалай айтыңыз? Қорғану жолдары. Енді қалай алдын алуға болады? Енді оның себептері өте көп. Мультифакторлы деп айтылады, демікке келсек. Сондықтан қалай айтуға болады? Ол енді тұқым қуалау сондай ауруларға жетеді. Наследственная предрасположенность. Ондай балаларда болады. Бірақ та аллергиямен кездессе, сол аурулар енді сондай әртүрлі ағым болатын балаларда, бұрын қиялды асым болғанда. Ал енді вирусты болса, ол вирусты инфекция ол жиі кездесетін. Елде оның енді былай айтқанда профилактикасы жоқ деп айтса да болады. Балалар ондай ауырмауға мүмкін емес. Жай енді бірақ оның ауруларды температурасы болмаса, тек қана жөтел болса 3-4 күнде бітетін ауру. Ал вот грипқа қарсы оның түрлі-түрлі спецификалық емес түрлері бар, енді профилактика алдын алу. Грипте отырғаныңыз тұмау ғой, яғни? Ол тұмау деп айтылады, бірақ ол грип деген ол бөлек ауру. Ол енді тұмаудың ішінде вирусты инфекция ең ауыр түрлі грип деп аталады. Дұрыс қой, Гауһар, иә? Оның ауыр жеңілі бола ма сонда? Әрине. Жоқ, тұмаудың өзі, ол жеке, ол да тұрыс жолдарының жаңағы вирус инфекционный заболевание. Ол да жұқпалы. Иә, ол да жұқпалы. Бірақ ол жеке қаралатын ауру. Ал жалпы жедел респираторлы вирусты инфекциялар, олар көп жаңағы, оның қоздырғышы парагрипп болуы мүмкін, энтеровирус инфекциялар болуы мүмкін. РС-вирус болуы мүмкін. Аденовирус инфекция, ротавирус инфекция деген сияқты. Ал тұмау ол жеке қарастырылады. Оның ағымы да балаларда өте ауыр түрде өтеді. Оған қарсы вакцинация бар. Оның арнайы, сіз айтып отырсыз жаңағы, оның арнайы профилактикасы жаңағы вакцинация. Сонда мен түсінбей отырмын, мынау жаңағы демікпе ауруы, бұл аллергиядан пайда болады ма? Жоқ, жаңағы сіздер айтып отырған вирустардан асқынғаннан пайда болады ма? Жаңа Ләззат ханым айтып кетті ғой, оның түрі көп. Жаңағы вирусный аурулардан кейін, бактериялық, үшінші жаңағы аллергический, бір демікпенің жаңағы түрлері. Өте қызық екен, біз әдетте барған кезде сіздердің алдарыңызға барғанда педиатрға барамыз, сіздің алдыңызға барамыз, тек қана тамағым ауырып тұр, бұл жөтелден болуы мүмкін, қысудан болуы мүмкін деп. Дәл қазіргі уақытта міне айта кету керек, үйде менің қарындасым ауырып жатыр да, тамағы басында кішкене қыса бастады, дауыс шықпай қалды, одан басы ауырды, одан қазір қызуы көтеріліп жатыр. Енді тамаққа мүлдем тәбеті болмай қалды. Бұл қандай неге жатуы мүмкін? Қандай бұған не қоюға болады, диагноз қоюға болады? Өзім түсінбей жатырмыз. Енді былай дистанционды диагноз қою өте қиын, ол дұрыс емес. Сонда да енді қандай диагноз болған мүмкін? Стрептококков фарингит дейді. Бұрын өзім біздің фолликулярный ангина деп айтатын диагноз. Сол құдай сақтасын, менингококков фарингит болған мүмкін. Менингококков инфекция дегенде болған. Жай инфекция, вирусты инфекциялар осылай кездесуі мүмкін. Сондықтан баланы дәрігер шақыртып, әдейі арнайы қарату керек дәрігерге. А бала құрсақта жатқандан демікпе аурумен шалдығып тууы мүмкін бе? Енді бала құрсақта жаңадан туылғанда ондай диагноз қойылмайды. Өйткені оны арнайы жаңағы тексерістерін өткізіп, қарап, бірнеше мамандардың жаңағы аллергологтың, педиатрдың, неонатологтың қарауларынан кейін ғана, сонда ғана қойылады диагноз. Яғни бұл жүре пайда болады ғой, иә? Демікпе. Бұл өзі ат айтып тұр ғой. Демікпе деген аллергиялық созылмалы қабыну процесі. Сондықтан ол созылмалы, ол жаңадан туылған балада ондай болуы мүмкін емес. Бірнеше рет осындай температурасыз, демікпе болып, жөтел болып, ауырып кездесетін болса, сол кезде біз тексеріп, мүмкін бұл бронхиалды астма деп диагноз қоямыз, тексереміз өзін. Нақты айтыңызшы, қандай жағдайда балалар сіздерге бару керек? Демікпенің қандай белгілер бар басты, мәселен, жаңа өзіңіз бөліп қарастырып отырсыздар ғой, әртүрлі. Түсіндіріп айтып берсеңіз. Қандай кезде бару керек дейсіз бе? Иә. Демікпен қандай белгілер? Түнгі жөтел. Түнгі жөтел. Балалар периодически жаңағы
түнде ғана жетелет. Құрғақ жетел олай. Балада температура ондай білінбейді, температура жоқ, ешқандай басқа симптомдар жоқ. Түнде ғана ұзақ уақыт түнде жетелетін балалар. Маған келетін ата-аналардың көпсі солай келеді. Көп уақыттан бері осылай жөтелеміз деп. Сосын, именно жаңағы вирусты инфекциямен ауырған кезде, мынау демікпенің симптомы күшейеді. Ол жаңағы жөтелгенде, түнгі жөтел, сосын, мынау атрастояние, қашықтықта ма? Қашықтықта естіліп тұрады баланың тынысы. Өкпесі сырылдап тұрады? Сырылдап, сырылдап тұрғаны естіліп тұрады. Өте ауыр демалып тұрады бала. Тыңдаған кезде, жаңағы, аускультатен тыңдаған кезде, өкпесінде свистящие, сондай хрипі естіледі. Сосын, және өзінің баланың өзінен көрініп тұрады, мынау кеудесінің қысып тұрғанын. Сондай диагноздарынан уже сразу біз аллергологқа жолдама береміз. Ары қарай, баланы... Пульмонологқа жібергендеріңіз дұрыс. Бұл кісі деген жібермейсіз, бұл кісі тұп отырады ғой. Сіз не істейсіз ары қарай? Жұмысыңыз қалай болады? Жаңағы сұрағыңызға былай қойға болады жауапты. Енді балаларда өте жиі пневмония болады. Ол инфекциялық ауру, бактериалды. Не болмаса, аллергиялық болған мүмкін. Пневмония дегеніміз ол инфекциялық болғасын, вообще түсіну үшін инфекциялық ауру, өкпе қабының инфекциялық түрі да. Сондықтан бұл балада қалай, ол балада температура болады. Ол балада 3 күнден ұзақ температурасы 38.5-тен биік болады. Жөтел болады. Сондықтан адышка. Дынысы өте жиі шығатын болады, сындызалу қиналады. Сол кезде пневмония деп ойлаймыз. Ал енді үш күннен көп температурасы жоқ, бірақ та жөтелі қоймай. Тыныс шығару қиындалып, сонда экспираторлы тыныс шығару қиындалса, сол кезде біз ойлаймыз мына балада обструкция деп. Ал осы обструкциямыз бірнеше рет кездесетін болса, сол кезде біз бронхиальды астма деп ойлаймыз. Солай ойнау керек. Температурасыз балада антибиотик қолданбау керек. Біз өте жиі инфекция, тек қана тұмау тисе, балаға антибиотикті қолдана береміз. Өзіміз сатып аламыз. Енді дәрігерде де кейде береді. Ал сол кезде балаларды, ал енді сондай жағдай, керек кезде антибиотикті қолдана берсек, ол жағдай бронхиалды астмаға келуге мүмкін. Сондықтан өте сондай қауіпті, сондай міндетті түрі ойланып қолдану керек, антибиотик, басқа дәрілерді болса да. Мен ойлайым, кей кезде ата-аналар бәрі бір-бір ингалятор қолдарында. Ингаляторларымыз небулайзер деп аталады. Ол небулайзер деген өте керемет нәрсе. Дұрыс жолдарының ең түбіні дәрілерді 5 минуттың ішінде апарады. Бронхты кеңейту үшін. А біз әр балалар тек қана мұрнан кішкене су ақса, кішкене жөтел пайда болса, алданалар ингаляцияны бар жолмен істейді, тағы да неменен физраствормен ингаляция жасайды. Оның бәрі дұрыс емес. Тек қана бронхиальды астма кезінде қолданған жөн. Сол бронхтар кеңейту үшін. Ал енді инфекциялардың жерде толып тұрған кезде 5 минуттың ішінде өкпенің дәл түбін апарып береміз. Сол ол дұрыс емес. Керек кезінде ғана қолдану керек. Тағы қалай айтсам, мұрнын бітеді. Мұрнын біту үшін біз бәрі ата-аналар аптекадан телебегенде де айтып атады. Називинде керемет мұрындарын тазалап береді. Ол дұрыс емес. Ол дұрыс емес. Алла тағаланың ол не үшін мына мұрынды бітелтіп, мұрыннан су шығарады. Инфекция мына жерде сақтап қалу үшін, ішіне кіргізбеу үшін. Ал біз мұрнымызды сондай нелерді, тамшыларды қолданамыз да, инфекцияларды дәл көмекті, біз немен көмектесеміз? Инфекция көмектесеміз организмімен, денеге. Осындай аурулармен барған балаларға аллергиологқа бару керек пе, жоқ пульмонологқа бару керек пе, сізге бару керек пе? Жоқ, ондай жай кез келген педиатр ондай ауруларды емделеді. Сондықтан әдейі пульмонологты іздеген керек жоқ. Сондықтан педиатрларға керек, қай кезде керек. Түсініксіз болса, қандай ауру? Аллергиялық па, инфекциялық па, дағы туа біткен ақаулар бар ма, сол кезде пульмонолог керек. Ал енді жай туа тұмауды, бронхиальный астманды бәрінде педиатрлар өздері емдеуге сондай мүмкіндік бар. Құрметті көрермендер, бізге хабарласыңыздар, тікелей эфирдеміз. Байланыс телефонымыз 95 55 77 95 55 88, қала коды 727 727 27 2. Ал енді осы жаңа айтып отырған астмадан болсын, өздеріңіз айтып аллергиялық аурулардан болсын, құлан таза аюға бола ма?
Бүлден майып кетеме бала? Баланы неғұрлым уақытынан ерте емдетсе, ертерек емдетсе, көрсетсе, сіздерге апарса, яғни жақсы, жақсы результат, жақсы көрсеткішке жетуге болады. Демікпенің өзіне егер болса. Ал жұқпалы респираторлы вирусты инфекциялар, олар емделеді. Біз енді... Мен де қосып жеңіш келмейді. Біздің Қазақстанда қолданатын әдістер, бронхиалды астма туралы, біздің Европада да қолданатын әдістермен, Америкада қолданатын әдістермен сәйкес. Джина деген программа бар, бәріміз бірде қанды. Қазір біздің Қазақстанда сатып алып жатқан дәрілеріміз бәрі Еуропаға, Америкада қалқаралық бір жүйемен демдейміз. Сондықтан дәрігерлерге бару керек, уақытымен дәрілерін алатын болса, біздің айтқанымызды орындайтын болса, әрине емделеді. Орында отырса да әрине. Хабарласқан көрермен бар екен, қайырлы күн, тыңдап отырмыз өзіңізді. Аға, сәлеметсіз. Саламатсыз ба. Мен 26 сентябрьде босанып едім. Иә, қырғыз. Аға, бала бәрі жақсы, ешқандай ауру болған жоқ. Бірақ та 19-нан бастап мұрны бір ана кесір жағы бітірді. Күніне бір 10 рет жөтеліп ақырын ғана. А түнде прям демаламай, өте демаламай, емемай қиналады. Иә, бала, иә, түсінікті ғой. Педиатр шақырған шақырмаған біз ести алмай қалдық, бірақ енді баланың мұрны бітеліп, бала анасын ем алмайды екен. Баланың жас ерекшелігіне орай, бала қазір туылғанына екі ай болды, өзі екі ай болған балаға педиатрды жергілікті поликлиникадан міндетті түрде шақыру керек. Өйткені бұндай 5 айға дейінгі балаларды өте жедел түрде уақытында шақырып баланы педиатрға қаратпаса, олардағы ауру жас ерекшелігіне қарай кішкентай балаларда ол бірден тез ауысады жаңағы ауыр түріне қарай. Пневмонияға дейін алып барады. Бұл жаңа біз айтып отырған демікпенің басталуы емес пе? Жоқ, бұл вирусный инфекцияны айтып отырмын. Болған мүмкін. Болуда мүмкін, иә, мүмкін. Өйткені мұрны бітеліп отыр деп айтып отыр ғой, мұрны. Мұрны кішкентай балаларды даже ол мүмкін мұрны жаңағы часто нетіп қалады ғой, жаңағы просто бітеліп та, инфекционный ауру болмаса да жиі бітеліп қалады. Ауасыбұрқақ өтіп болса да баланы қарау керек, қарамай жергілікті педиатрға апару керек жедел түрде, иә, келеді. Педиатрлар шақырса келеді, шақырса келеді, иә. Туа біткен ақау болған мүмкін, аллергиялық болған мүмкін, инфекциялық болған мүмкін, болжам көп, иә, әрине. Туа біткен внутриутробный инфекция, туа біткен инфекция болған мүмкін. Бала кішкентай әлі, екі ай деген сөз. Гүлнұр, сіз егер балаларыңыз тұмау тиіп қалса, басқа да бір аурулардың түрін байқап қойсаңыз, өзіңіз емдейсіз бе, жоқ бірден педиатрға, жергілікті дәрігерге хабарласасыз ба? Біріншіден мен егер балаларым ауырып жатса, алдымен қызуын тексеремін. Егер қызуы 38-ден жоғары болып жатса, жаңағы ибупрофен немесе эфиралған свечкасын саламын. Егер қызуы түспей жатса, әрине мен жедел жәрдем шақырамын. Ал мен басталып антибиотик бере бермеймін балаларға. Себебі ол иммунитетті әлсіретіп тастайды. Сосын кариеске, тіске зақым келтіреді. Сосын мен әдетте, яғни балаларды халықтық емдермен толғандай. Ол жаңағы обильный питье дейді ғой. Су берем, компот берем, жоқ, почаще. Қойдың құйрығын жағасыз? Жоқ, суырдың майын жағамын. Суырдың майын? Балаларға. Егер температурасы, яғни қызу болмаса, жаңағы суырдың майын жағамын. Ал сосын аффирмациялар айтамын. Менің баламның дені сау, жоқ, ол көмектеседі. Егер ана қобалжымаса, баланың да дені сау болады. Жақсы, түсінікті. Ләззат ханым таңғалып отыр суырдың майы дегенге. Ол не деп? Көзіңді байқауға болады. Ұшын айтқанда өзімнің қарсылығым жоқ, бірақ медицина қазір сондай негіздеген ғана әдістерді қолданады. Ол әдістер негізденбеген. Енді құдай білетін мүмкін пайдалы шығар, бірақ... Иә, қараймын ғой, баланың жағдайына қарай қараймын алдымен. Егер қызуы бәрі жақсы болса, яғни жаңа тамағына, арқасына жағып, сылап, терлетіп, жаңа сүт берем, компот берем жылы, кесел берем, су берем. Түсінікті, жақсы. Мен 2015 жылдан бастап, өзім тәжірибемен айтайын, ешқандай үш балама да антибиотик қолданбаймын. Бірінші, яғни баланы
жана дұрыс бірінші дұрыс тамақтанамыз. Дұрыс. Иә. Сосын салқын суды көп бере бермеймін балаларға. Балан, яғни таза ауаға жиі шығамыз. Таза ауаға, иә, жиі шығамыз. Сосын үйді желдетемін таңертең. Ауасын тазартасыз, яғни. Иә, тазартамын. Иә. Сосын ылғалды жаңағы уборка жасап тұрамын. Яғни үйді тазалап, иә, влажная уборка. Жарас. Жақсы. Әбден дұрыс. Енді бір айтып кететін жағдай. Қазір өте жиі там анаферон, виферон деген дәрілер өте көп. Оны өте жиі қолданады. Соның сол да негізделмеген әдіс. Оны енді мен өзім жақтамаймын. Сондықтан балаларға қанды тұмау тиген кезде, вирусты инфекция болған кезде жылы су, сіз айттық жаңа айтқан, көпірек су беру керек. Сосын температурасы көтерілсе, тек қана парацетамол. Одан басқа дәріге ешқандай болмайтын нәрсе. Одан басқа. Ол уақытымен өзі басылатын нәрсе. 3-4 күннің ішінде. Ал енді біз вирусты берсек, инфекция, ингаляция, тағы да басқа әдістерді қолданамыз, түк пайдасы жоқ. Тек қана ақша шығарамыз. Біз көбінесе дәл сондай кезде басталып келе жатқан кезде бал береміз. Бал берген қаншалықты дұрыс? Ол балаға, баланың егер аллергиясы болмаса, бал беруге болады, иә? А егер аллергиясы, иә, дәрігерлер жауап беретін шығар деп отырмын. Үлкен адамдар, үлкен адамдардың да балға мысалы аллергиясы болады. Мен мысалы иногда, яғни жүкті кезімде балға аллергиям көбейіп кетті мысалы. Ол мысалы балаға да әсер етеді ғой, мысалы жаңағы туған кезде, яғни құлақтары қызарып, солай шығады, иә? Жақсы. Педиатр не дейді екен? Мен педиатрдан білгім келіп отыр. Балды көп жейтін емес. Бал деген өзі негізі аллерген. Аллерген, оған көп қазір балалардың сезімталдығы өте жоғары, аллергиялары бар. Сондықтан барлығына бірдей ауырған кезде енді балды ішу керек деген ол дұрыс емес. Баланың индивидуалды өзінің несіне қарай аллергиясы жоқ болса, азап бал беріп көруге болады, байқап, иә? Азап беруге болады. Негізі жылы су, солай ғой? Негізі су. Организм өзі, мына анаферон, виферондардың температурасы көтерілген кезде 37-ден биік. Өзімен өз организмімізді шығатын нәрсе. Бұл енді біз балаларды айтып отырмыз ғой, үлкендерде де бұл жиі кездеседі. Үлкендерде де солай ма сонда? Су ішу керек. Әрине, әрине. Организм бірдей, яғни. Шайды көп ішпеуге тырысу керек. Ол жаңағы шай жаңағы бүкіл витаминдерді нетеді. Шығарады организмнен. Сіз барлығын білгендіктен педиатрға бармайсыз, иә? Жоқ, егер баланың жөтелі немесе қызуы қатты жаңағы асқынып жатса, бір аптадан жөтелі асқынып жатса, әрине мен міндетті түрде барамын. Ал егер прям біз мысалы мен көп балаларға жатамын ғой енді. Енді очередь күтіп, кезекті күтіп, педиатрға уақыт кетіргенше үйде отырып өзім емдеген дұрыс деп санаймын. Ал мынау демікпесі бар балаларға қандай диета ұстау керек? Ұстау керек пе жалпы? Әрине, диета ұстау керек. Қандай? Ашып айтсаңыз, не істеу керек мәселен? Өзі енді айттық қой, жаңа айтып өттік, аллергиялық ауруды. Сондықтан барлық аллерген тамақтарды исключить. Ол қандай? Шектеу керек? Шектеу керек. Қандай тамақтарда болу мүмкін? Ол жаңағы жаңғақтар. Жаңғақтардың барлық түрлері. Иә. Сосын жаңа бал дедік. Одан кейін еттерден тауықтың еті, балық, сосын бобовый, нелер болмайды. Бұршақ тұқымдас. Иә. Сосын тағы не? Сонда не жейді сонда бала? Сүт. Сиырдың сүті аллерген. Енді барлығын алып тастау дегенде дұрыс емес. Ол жаңағы енді айттық қой, жаңа арнайы өзі. Бала әлсіреп қалады ғой өзі. Арнайы анализдер бар. Баланың именно қандай аллергенге аллергиясы бар екендігі. Соны анықтағаннан кейін қандай тамаққа аллергиясы бар, соны алып тастаймыз. Кейде болады, бала қызыл түсті тағам жеген кезде қызарып кетеді, беті қызарып кетеді. Иә, ол рас. Бұл не? Ашық қызыл және оранжевый цвет дейміз ғой, именно сондай тамақтар береді. Бұл жасы келе-келе өзі тоқтайды ма жоқ әлде? Ұласып жалғасып кете береме балада? Жоқ, уақыты келе ол емделеді. Уақытысында егер баланы уақытымен ем алса, асқындырмай, онда жақсы көрсеткіштерге жетуге болады, аллергия кетеді. Жер жүзінде екі ақ нәрсеге аллергия болмайды деген ұғым бар. Ол неге? Таза дистиллированный суға, физрастворға. Басқа нәрсеге болуға мүмкін. Одан ауаның құрамында, судың құрамында бәрінде аллергия болған мүмкін. Енді тамақты мүлдем тоқтап тұрсау деген ананың дұрыс емес,
бірақ та негіздеп тексеріп қандай нәрсеге аллергиясы бар, сондай нәрселерді қолдануға болмайды. Бірақ енді ол аллергиясы бар болса, мүмкін ол кетпеуге де мүмкін. Вот нақты аллергия болатын болса. Біз көшеде жүргенде әдетте қорғанатынымыз бетімізге кетін жай ғана маска, иә? Сонымен ғана қорғана ма, жоқ, басқа да қорғау түрлері бар ма? Маска ол негізі қорғамайды. Неге? Біздің ұғымымызда сол ғана. Не қорғайды? Ауырған адам тағу керек масканы. Әр жаңа жарты сағат сайын ауыстырып отыру керек. Ал сау адамды маска қорғамайды еш нәрседен. Мен ойлаймын, вообще адам баласы өзінің инфекция тұрақтылығын көтеру керек. Мен ойлаймын, осы мен өте жиі балалармен кездессем, сол инфекциялық аурулармен, бірақ та былай ауырмаймын. Кездессем де, бұл контакт болған кезде. Неге? Вот мен ойлаймын, менің иммунитетім биіктеп, өте жиі кездесетін болғасын. Ал енді өзім тоңып қалсам, таңертең басымды таңертең жуып, далаға шығатын болсам, сол кезде қатты ауырып қаламын. Міндетті түрде. Сондықтан мен ойлаймын, балада біздің өзіміздің иммунитетіміз көп биік болу үшін, не спецификалық. Өзіміз киіміз сондай ауа райына сәйкес болу керек. Витаминді қолдану керек, тамағымыз тоқ болу керек. Дұрыс айтыңыз, психикалық аффирмацияға бәрі ол дұрыс керек. Мен ойым өте балалардың қазіргі киіп жүрген киімі де өте қауіпті. Неге? Мына әлгі балоневый пальтолы курткалары, ол сондай нәрсені кигіземіз, олар терлейді. Сосын әлгі балабақша апарған кезде шешіндіреміз, сол жерде терлеген балаларға суық тиіп, сол жерде суық тиетін де шығар. Сол кезде мен ойлаймын, біздің бәріміздің инфекциямыз бұл жерде толып жүр. Енді инфекциялардың бәрін өлтіре алмаймыз. Инфекцияға қарсы иммунитетіміз өзіміздің биік болу керек. Баламызды қатты киіндіруге болмайды. Болмайды, иә. Жеңіл желпі киіндіру керек. Закаливание жасау керек. Закаливание қазақша қалай болады? Шымыр болу керек. Шынықтыру керек, шымыр болу керек. Шымыр болу керек енді, дұрыс. Өте жақсы. Қорғанысы кейде мына демікпесі барлар тұз шахтасына барып демалады, оны білесіздер, иә? Осы тұз кетіреді деп. Осы қаншалықты пайдасы бар ма, жоқ па? Жоқ, біз керісінше жасап жүрміз ба? Тұз шахталары. Ол қалайды, ол туралы қалайды айтуға болады. Енді Ықсаляның пещера деген бар. Таудың ішінде, там қай жерде бар екен? Таудың арасында сондай Саляны пещера деген. Таудың арасында емес, бұл жекеменшікте қазір жасалған. Онда енді сондай табиғи пещералар болатын болса, олар пайдалы деп атыр. Ал енді табиғатта кездеседі. Табиғатта кездеседі. Ал енді жекеменшік жасаған белгісіз. Пайдасы бар ма, жоқ па? Сондықтан ол жердің негіздеп тексеру керек шығар әлі. Сондықтан былай нақты пайдасы жоқ деп айта алмаймын, өйткені ондай біздің зерттеуіміз бар. Енді қанша дегенмен тұз ғой, біз оны қабындырып жібермейміз бе деген сөз ғой. Тұзды болса жоқ. Пайдасы зиян емес шығар, бірақ пайдасы болмауға мүмкін. Ол енді зерттеп тексеру керек. Өте жақсы. Соңғысы қандай кеңес бересіздер енді мына соңғы түйіндеп бүгінгі бағдарламамызды аяқтасақ? Яғни ауырмау үшін бұндай неге кездеспес үшін? Мен физиатр ретінде айтып өтейін, қазір қалада, енді қазір мына күн суытты, респираторный вирусный аурулар енді жиілеп бара жатыр. Дәл осы айда, иә? Осы мезгілде. Қалай күн суыды, енді осылай басталады, көктем шыққанша, күн жылығанша. Сондықтан адам көп шоғырланған орталықтарға, енді бүгін тема сондай тұр ғой. Тақырып. Сондай жерлерге баланы ләж болса алып бармауға тырысу керек. Магазиндарға, супермаркетке бір мен көремін, бір кішкентай балаларын алып алып жаңағы дүкендерде жүреді. Мен тастап кететін үйінде кісі жоқ шығар, бірақ баланы мүмкіндігінше үйде тастап кету керек. Енді вирусный инфекцияның алдын алу сол шаралары осы деп ойлайсыз, бірі осы. Сіз қалай ойлайсыз? Мен ойлаймын, енді соншама вирус аурулар енді балаларда болуға тиісті. Мен аналардан сұраймын, балаңыз ауруға мүмкін бе? Ауруға мүмкін бе? Мүмкін емес пе? Ауруға ауырма сіздің күшіңіз. Бұрын ауырып көрдің бе? Көрмедің бе жалпы? Даже не так. Мүмкін балалар ауруға тиісті. Ол қалыпты жағдай, яғни. Ол қалыпты жағдайда, бірақ иммунитетін басқа түрлі иммунитет көтерілмейміз. Менің кейде келеді, мен иммунитетін баламды қалай көтеремін деп. Мен айтамын, балаларды иммунитетті көтермей-ақ қояйық, көтерілмейміз. Түсірмесек болды деп. Иә, жақсы. Беталды антибиотик қолдана берсек, дағы басқа керек жоқ дәрілерді қолдансақ, сол кезде иммунитет әрине түседі.
Жақсы. Бүгінгі хабарымызға келіп, сауалдарымызға жауап бергеніңізге көптен көп рахмет. Лайым ауырмайық. Осымен бағдарламамызды аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар ағайын. Ауырмайық.